Жалғастырайық. Былтырғы жылдың финалистері, қола жүлде иегерлері биылғы маусымда көрсеткіштерін жақсарта алады ма, жоқ па, оны алғашқы қадамдарынан байқап көрейік. Сырдария университеті құрамасы, оңтүстік Қазақстан облысы, Жетісай қаласы. Өзгесі соңына дейін күткен. Сонымен... жіп болсын дедім. Не қыласың сізде қайсысын? Кетші бар. Бәрін кестім. Саламатсыздар ма? Жеттер неге бұлай тұрмыз? Кәз қызық болады. Жан жаққа қара, бұл әдемі астана. Жетісай сахнада, көңіл күйіміз тамаша. Биылғы маусым, біздер үшін жаңаша. Көрермендер қане қолда. Пути, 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 қане көле қойшы. Пути, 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 пути. Өте пути бетін құрсын бескеттер. Қайырлы кеш қазақ елі! Құрметті достар, байқағандарыңыздай бүгін Марат жоқ. Жігіттер, бүгін Мәкен жоқ, бір рахаттан ойнайық ше. Я-я деп ойнатсаңдар ше. Мәкен жоқ қой. Марат деген кім ол өзі? Кешіресіздер, бұл жаңа ойыншы Марат кім екенін танымайды. Есімі Жаңабай. Шетте тұрған ойыншы ол да жаңа ойыншы, есімі Мұқағали. Қараңғы, тыныштық, үңгерген. Екеуміз мекендеген кеш. Сен шықтың арғылау бөлмеден. Бергі бөлмеден шығып кеткенсің ғой. Сенің есімің кім? Мұқағали. Жаңа қолың сен кім? Жо, Мұқағали етікі. Сен есімің кім? Мұқағали. Ен, сенің өлең емес па? Жо, түсінбедіңіз. Мен есімім Мұқағали. Ол Мұқағалидің өлең. Сен есімің кім? Аға, мен есім Мұқағали емес. Мұқағали, бірақ ол Мұқағалидің өлең. Не айтып отыр мынау? Ой, жо, мәке, сіз түсінбедіңіз. Мына баланың есімі Мұқағали. Жаңа өлең Мұқағали етікі. Жоқ, сіздер түсінбеңіздер. Мен Жарылқасын Мұқағали. Ол өлең Мұқағали Мақатаевтың өлеңі. Білем, әзілдеп атым саған биыл 85 жыл ғой. Мәкен жайша кешігіп жүрсіз ба? Мен ана өзімді аудандық мәслихат депутаттығына ұсынған ғой. Соның тірліктерімен біраз жүріп қалдым. Жүргенде де бір 3 жылдай жүрдік, сосын үйленеміз деп шештік. Сосын осыдан бір апта алдын алып келдім. 25 мыңға болсын, қалай? Не өп кеттіңіз, Мәке? Депутат болам дейм. Жалпына депутат болу деген оңай емес екен. Мәке, жаңағы бір қарап тұрында мен. Қарап тұра берсін. Сосында не айтып атыр емей? Не айтып атыр емей? Сон не? Жоқ, не айтып атыр емей? Депутат. Депутат болу деген оңай емес екен. Барлығына қарап жүруің керек. Айтпақшы, еркін сайыс, не істедіңдер? Марат Васильевич, жаңа басында бейне ролик жібердік, сосын ән айттық, сосын жаңа ойыншылар таныстырдық, сіздің бөлелеріңізді. Таныстырдыңдар, сосын менен қанша әзіл бөліндісіңдерге? 15 әзіл бөлінді. Қаншасын алып келдіңдер? 4. Қалған 11 әзіл қайда? Бір концертте... Бөлінген нәрсен жегендерін қашан қосындырсыңдер? Бөлінген нәрсе бөлінген жерге жету керек. Сонда ғана сапалы іс болады. Жолдан жегендерін қойсандарсыңдар үйдіп. Үйден тамақтаныңдар, Марат!
Сосын, бұл жаңару маусымы, дұрыс па? Мен сіздерге жаз бір ұсыныс алып келдім. Қандай ұсыныс, Майя? Ерекше болу үшін, бүгін біз әр көрерменнің әрбір көзіне жеке-жеке ойнаймыз. Ол қалай болады? Ол күшті болады, жаз. Бірінші, құрмет көрермендер, барлықтарыңыз сол көздерін жауып отырыңыздаршы дейсін. Барлығы былай отырады, сол кезде мынау қандай әріп дейсін. Сосын жаз, малар сәл күліп тұрсын. Аға, сосын халықта сәл күлімдеп отырсын. Олай болса, оң көзбен қарап күлімдеп отырыңыздар, біз жалғастырамыз. Сосын жаш бір бұдыш деген дыбыс керек бізге. Құрметті достар, біздің фантазия. Уәлибек Абдраимов Рекетир фильміне түссе қалай болады екен? Уәлибек. Ойбай, ойбай, ойбай. Бет кімеге білбетті ол? Біліп отырды, от жүсіп жіберіп отыр, от жүсіп. Қарапайым бір дәріханада болған жағдай. Ағай, саламыз, маған... Саламыз, кейіңіз. Не керек? Маған... Қайсы? Қайсы? Нама? Қайсы? Не керек? Айтсаңшы? Не керек? 5000-ға майда бар ма? Құрметті достар, балалық шағымызда көбіміздің басымыздан өткен шығар. Отбасында болған жағдай. А, мәке, шайға рахмет, біз көп отырып қалдық, кетейік. А, жарайды, көп тұрып қалдыңдар ғой. Марат! Ал, әке! Ініңді орнына жатқыз. Ей, Нүгінтай, тұр, қонақтар кет, жайыңа жатшы бол. Нүгінтай, тұр. Тұр, Нүгінтай, қонақтар кет, жайыңа жатшы, тұр. Тұр. Жыламасы, жыламасы, орынға жатпайсың. Тұрлап жүрейін орын. Жат кел. Неменеге ойланып тұрсың, диктант жазатын адамсың. Жат, жай. Орынға келдік. Уф, жаттап айтар. Жүренді өзім тортпен шай ішейік. Торт. Рахмет достар. Қазақтың ұлттық ойыны көкпарды жапондық және қазақстандық комментаторлар жүргізсе қалай болады екен? Касамото. Қасымхан. Мен жалпы біздің ұлттық ойынымыз көкпар. Бұл жерге жүректі мен білекті жігіттер қатысады. Ана мынау адам крамайт бұл додаға. А, міне көкпар да басталды. А, я сонда вода кан. Жалпы. Сонда адам сонда я да мына қалмын сен. Ана мына ойын аты я да мына ойын. Бұны адам соған адам өлтірген, не оның адамсы, ая, сай, ая, ода, тәмінші, ая, ода. Ая, асау қой атты. Ай, ай, ана осы, ада, е, ана ұттың асы, қамады ой, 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 Не болып сонша ентігіп? Мінекей ардақты ағайын лазер атты арғымақ. Рахмет, достар. Жалпы біз былтыр тарих маусымының ақтық мәресіне қатысқан болатынбыз. Енді ол жерде қатысқан себебіміз мына Жайдарман деген ханның тұңғыш қызын алып кетпекші болған ек, сөйтсек ол қызға жалғыз біз ғана емес екен үміткер. Мына қыз жақтан 5 құда келіп отырды. Ал енді сол құдаларға ұна. Барымыз салдық 5 ханзада қатысты. Мен бірден тоқ өтерін айтайын. Бірінші кезек мына Алматылық ханзадаға келді. Құдалар айтты, бір әулеттен шыққан екі қыз бір үйге келін болмайды деп. Сөйтсек мына әдебиет маусымында Әл-Фарабидің немерелері алып кеткен екен бір қызын. Сосын кезек мына Батыстың ханзадасына келді. Ай, осылар алып кетеді ау деп тұрек. Құдалар қызын ұзаққа жібергісі келмеді ма, көз алдымызда жүрсін деді ма, айтай бір
болмайды деді. Сосын кезек бізге келді. Құдалар бізге қарап тұрта, сендер әлі кішкентайсыңдар деді. Сөйтсек сәл отырын қырап қойған қыз екен. Амақыл жарайды дедік. Сосына шығысын қазасына кезек келді. Ай осын алып кетеді ау деп тіреп, түбіне келген кезде руы бір болып шықты екеуінің. Сонымен не керек, жан-жақты сайы осы жергілікті астананың ханзадасы болды. Не дейміз, екі жас бақытты болсын. Біз ойлағанбыз ғой, құдаларды оңтүстік халқынан артық ешкім күтіп ала алмайды деп. Сөйтсек бізден де мықты күтетіндер бар екен да. Бірақ жігіттермен ақылдастық, биыл берсе қолынан, бермесе жолынан деп алып қашамыз деп шештік. Енді шілей бізден мықты алып қашатындар жоқ шығар. Сіздермен бірге болған Сырдария құрамасы, Сырдария университеті, Жетісайдың рухани байлығы. Рахмет. Сырдария құрамасы, оңтүстік Қазақстан облысы, Жетісай қаласы, Сырдария университетінің басшылығына алғыстарын білдіреді.